Армысыздар, ардақты ағайын, арнай эфирінде қорытынды жаңалықтар студияда Эльмира Сыдуақасова. Бүгінгі хабарымыздан көретіндеріңіз. Ақыштың Аризона университеті солтүстік Қазақстанмен әріптестік орнатпақ. Шетелдік меймандарды өлкеміздің қай салалары қызықтырады. 9 миллион теңге көлемінде айыппұл төлеуге міндеттелді. Үстіміздегі жылдың сәуір айында парамен ұсталған мемлекеттік қызметшіге қатысты сот шешімі шықты. Қос тарап үшін нәтижелі жұмыс, жергілікті кәсіпкерлерге мемлекеттік жекеменшік жобалардың тиімділігі түсіндірілді. Тарих пен жаратылыстану ғылымдары, астрономия мен ғарышты зерттеу. Дәл осы салалар бойынша солтүстік Қазақстан мен ақыш қоян-қолтық жұмыс істеуі мүмкін. Өңірге жұмыс сапарымен келген Аризона университетінің өкілдері перспективалық жоспарларымен бөлісті. Делегация жергілікті оқу ордасының ұстаздарымен кездесіп, білім сапасын дамыту бойынша атқарып жатқан шаруамен танысты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Бұл Аризона университеті делегациясының біздің өңірге осымен екінші сапары. Америкалық жоғарғы оқу орны солтүстік Қазақстанмен әріптестік орнатуға зор қызығушылық білдіруде. Әсіресе Қозыбаев университетімен бірлесе жұмыс атқаруды көздеп отыр. Облысымыздағы жалғыз білім ордасында қазір айтарлықтай өзгерістер орын алуда. Студенттік қалашықта 2020 жылдың маусымынан бері жаңа корпустың құрылысы жүріп жатыр. Оқу зертханалық нысан заманауи үлгіге сай жасақталмақ. Бүгінде ғимараттың 9 қабаты көтерілген. 73 laboratories, some classrooms, lectures. Шаруа ағымдағы жылдың 90-ында аяқталады. Қаңтардан бастап зертханалық жұмыстарға кірісеміз. Мұнда 73 лаборатория орналасады. Оларды ауыл шаруашылығы, инженерия мен медицина факультеттеріндегі мамандықтарға арнап жасақтаймыз. Бұдан бөлек студенттердің демалып, бос уақыттарын тиімді өткізу үшін коворкинг орталығы мен кибер және арт спейстер болады. Университеттің өзге корпустары жаңартудан өте, тағы студенттерге арналып қосымша екі жатақхана бой көтермек. Бұның барлығы жоғарғы оқу орнындағы қыз-жігіттердің саны мен олардың білім сапасын арттыру үшін жасалуда. Облысты дамытудың кешенді жоспарына сәйкес Қозыбаев университетін дамытуға 2024 жылға дейін 33,5 миллион ақш доллары көлемінде инвестиция құйылмақ. Бұл аталған бағытта атқарылып жатқан жалғыз шаруа емес. Академиялық шеберлік орталығын ашуды жоспарлап отырмыз. Жоба 2021-2024 жылдары аралығында жүзеге асырылмақ. Инвестиция көлемі 10,5 миллион ақш долларын құрайды. Қазір жоба мемлекеттік бюджет комиссиясының қарауында. Үстіміздегі жылдың соңында іске кірісеміз деген ойдамын. 2022 жылы тағы бір жоба қолға алынады. Ел президентінің тапсырмасы бойынша Петропавлда Назарбаев университетінің моделіне сәйкес жоғарғы оқу орны ашылуы тиіс. Қысқасы, солтүстік өңірдің білім саласындағы потенциалы жоғары. Мұны Аризона университетінің президенті Роберт Робинс те атап өтті. Университетті дамыту бойынша жоспарларыңызға 10 бағамызды береміз. Ұстанған бағыттарыңыз дұрыс. Бізді жергілікті жоғарғы оқу орнында бірнеше сала қызықтыруда. Атап айтсақ, тарих пен жаратылыстану ғылымдары, астрономия мен ғарышты зерттеу салаларында бірлесе нәтижелі іс атқарамыз деген ойдамыз. Аризона университеті өзінің медицина факультетімен аса танымал. Мұнда денсаулық сақтау саласына қажет мамандарды дайындауға үлкен көңіл бөлінеді. Көп жылдық тәжірибесімен жоғарғы оқу орнының қызметкерлері солтүстік Қазақстандағы әріптестерімен де бөлісуге дайын. Қозыбаев университетіндегі жоғарғы медицина мектебі 2019 жылдан бері жұмыс істеуде. Болашақ ақ халаттылар өңірде аса өткір тұрған кадр тапшылығы мәселесін шешуге септеспек. Бүгінде облыс орталығында жаңа көпбейінді аурухананың іргесі қалануда. Құрылыс алаңындағы қызу жұмыспен ақыштан келген меймандарда танысты. 500 орынға шақталған заманауи үлгідегі емдеу мекемесі келесі жылдың соңында қолданысқа тапсырылмақ. Кейін делегация еліміздің алдыңғы қатарлы білім ошағына аттанды. Аризона университетінің өкілдері Назарбаев зияткерлік мектебіндегі оқу процесіне жасалған жағдаймен танысып, оң бағаларын берді. Эльмира Сыдуақасова, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна. Ал күннің екінші жартысында Аризона қаласынан келген делегация оқушылар сарайына атпасын бұрды. Әлеуметтік маңызы бар нысанға кіре берген кезде Америкадан келген меймандарды робот қарсы алды. Алыстан ат терлетіп келген меймандар оқушылар сарайын толығымен аралап шықты. Алдымен олар заманауи биотехнологиялар зертханасымен танысты. Мұнда мамандар түрлі өсімдіктерден бөлек балықтарды да өсіреді. Кейін қонақтар химия кабинетінде болды. Мұндағы бөлме толыққанды соңғы үлгідегі жаңа құрал жабдықтар мен жарақталған. Осының арқасында ерекше химиялық процестерді игеруге болады. Жалпы оқушылар сарайы барлық талаптарға жауап беретін IT технологиясын пайдаланатын әлемдегі озық үлгідегі нысандардың бірі болып саналады. Бұны Аризона қаласынан келген меймандар да атап өтті. I think this is very intriguing.
Бұл заманауи нысан жастар үшін үлкен мүмкіндік. Бұл жерден болашақта білікті дәрігерлер мен суретшілер шығады деп ойлаймын. Жалпы сіздердің қалаларыңызда осындай заманауи нысанның болғаны маңызды. Облыста интернет алаяқтық тыйылмай тұр, соңғы уақытта біреу алданып қалыпты дегенде жиі естуге айналдық. Өңірде бір күнде бұндай үш бірдей жағдай тіркелген. Есіл ауданының тұрғыны банктен қоңырау дегенге сеніп 2 миллион теңгесінен қағылды. 54 жастағы нәзік жандыға біреу хабарласы банктегі есеп шотыңызға алаяқтар қол сұққалы жатыр. Ақшаңызды аман сақтап қалу үшін дереу сол қаржыны басқа есеп шотқа аударуға жеттепті. Содан әйел адам айтқандарын орындап болған соң банктің кол орталығына Олар өз кезегінде бұның алаяқтық әрекеті екенін түсіндірген. Сан соғып қалған нәзік жанды полицияға жүгінген аталған факты Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 190-шы бабының екінші бөлігі алаяқтық бойынша сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіліміне енгізілді. Пара алған қалалық әкімдік қызметкері жауапкершілікке тартылды. Естеріңізге сала кетейік, үстіміздегі жылдың сәуір айында кәсіпкерлік, ауыл шаруашылығы және ветеринария бөлімі басшысының міндетін атқарушы Мадияр Жанғудин пара алды деген күдікпен ұсталған болатын. Ол мемлекеттік нысанды күзететін күзет агенттігінің басшысынан мемлекеттік сатып алу туралы шарт бойынша көрсетілген қызмет актілеріне қол қойғаны үшін 150 мың теңге алған. Жуырда экс-чиновникке қатысты сот үкім шығарды. Жанғудин Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 366-шы бабының екінші бөлігі бойынша қылмыстық құқық бұзушылық жасаған үшін кінәлі деп танылды. Аталған баптың негізінде пара сомасының 60 рет еселенген мөлшерінде айыппұл тағайындалыпты. Яғни Жанғудин 9 миллион теңге көлемінде айыппұл төлеуі қажет. Сондай-ақ өмір бойына мемлекеттік қызметте жұмыс істеу құқығынан айырылды. 25 июня. Маусымның 25 күні бұрынғы қалалық әкімдік қызметкеріне қатысты шығарылған сот үкімі заңды түрде күшіне енді. Бармақ басылық пен көз қыстылыққа жол берген шенеулік өзі қызмет еткен мемлекеттік органның беделіне және қоғам алдында барлық мемлекеттік қызметшілердің имиджіне нұқсан келтіреді. Кәсіби шеберлікті шыңдайтын дода бүгін шаһарда өрт сөндірушілер арасында виртуалды шақыру атты жарыс өтті. Екінші жыл қатарынан ұйымдастырылған спорттық сайысқа 5 бөлімшеден 25 құтқарушы қатысты. Толығырақ келесі бейнематериалда. Жарыс жас өркен ықшам ауданында бой көтерген мына 18 қабатты тұрғын үйде өтіп жатыр. Қатысушылар екі кезең бойынша бақталастырады. Қазір жеке-жеке сынға түсуде. Тапсырма уақытқа 20 келілік өрт сөндіру киімін киіп, 18 қабатты ғимараттың төбесіне сатымен шығу. 3, 2, 1, Берілген тапсырманы нөмір 5-ші өрт сөндіру бөлімінің құтқарушысы Бақыт Мерекенов мүлтіксіз орындады. Құтқарушы биіктік 60 метрден асатын ғимаратқа жылдам көтеріліп, алғашқы кезеңнің жеңімпазы атанды. Бүгін сайысқа дайындалдық. 18-ші этажға көтерілу баспалдақтар арқылы уақыт минута 1 минут 43 секунд бүгін жүлделі орында алдық. Өте қуаныштымын. Алдағы уақытта тек алдан көрінеміз деп ойлаймыз. Ал екінші кезең мамандар үшін сәл қиындау болған сыңайлы. Үш құтқарушы бір-біріне байланған күйі жоғарыға қарай жүгіреді. Бұл сында нөмірі 1-ші мамандандырылған өрт сөндіру бөлімінің құтқарушылары үздік атанды. Тіркеген уақыттары 2 минут 18 секунд. Жалпы виртуалды шақыру жарысына 5 өрт сөндіру бөлімінен 25 құтқарушы қатысты. Аталған жарыс біздің көрші Ресей Федерациясының әріптестердің алынған жаңадан спорттық форматы. Басты мақсаты бүгінгі өткізілетін спорттың іс-шараның бұл әрине осы халыққа біздің өрт сөндірушілердің қызметін қандай қиын екенін көрсету және осы біздің өрт сөндірушілердің жұмыстары маңызды екен деген халықтың арасында насихаттау жұмыстарды көрсетілген іс-шара. Қызмет атқарған кезіндегі қаза болғандардың қызметкерлерін еске алу арналған іс-шара. Және тағы да осы еліміздің тәуелсіздігінің 30 жылында арналған мерекенің қарсаңында өткізілетін жарыс. Жылдамдығымен көзге түсіп, үздік уақыт көрсеткен мамандарға медаль мен диплом, естелік сыйлықтар табыс етілді. Алдияр Айтбаев, Қазбек Арықбаев, муниципалдық телеарна.
мы предлагаем вам один из самых современных стройматериалов – трехслойный теплоблок. Теплоблок – новый строительный материал, меняющий наше представление о современном жилье. Основное преимущество теплоблоков – это отличные теплоизоляционные свойства. Он сочетает в себе характеристики основной несущей конструкции, одновременно являясь утеплителем. Наш адрес – Ярослава Гашека, 22А, на территории Толпар 2030. Построить дом своей мечты – это просто. Ұлттық статистика бюросы былтыр аймақта өндірілген өнеркәсіп тауарларының көлемін жариялады. Берілген ақпаратқа сүйенсек, 2020 жылы солтүстік Қазақстан облысының кәсіп орындары жалпы 315,5 миллиард теңгенің тауарын шығарған екен. Бұл шағын қосалқы кәсіп орындар мен үй шаруашылықтары секторында өндірілген заттарды қосалғандағы нәтиже. Оған қоса тау-кен өндірісі саласындағы 7,1 миллиард теңгенің өнімі өндірілген. Сондай-ақ былтыр аймақта 241,4 миллиард теңгенің дүниесі өңделген. Статистикаға сүйенсек, өткен жылдағы өнеркәсіп өндірісінің жалпы индексі 2019-ға қарағанда 5,1% артқан. Мәселен, тау-кен өндіру өнеркәсібіндегі өндіріс көлемі былтыр оның алдындағы жылмен салыстырғанда 0,3%, өңдеу өнеркәсібінде 8,5% өскен. Қазақстандық мемлекеттік жекеменшік әріптестік орталығының мамандары терескелік іскер әйелдермен кездесті. Меймандар отырыста әріптестіктің тиімді жақтарын атап өтті. Сөздерінше, елімізде мемлекеттік жекеменшік әріптестік негізінде 150-ден астам жоба әзірленуде, дені білім саласына арналған. Жоба негізінде жаңа мектептер салынады және кәсіпкерлердің жұмысы алға басады тақырыпты арна тілшісі Алтынай Қазиқан баяндасын. Соңғы кездері халық арасында мемлекеттік жекеменшік әріптестік деген ұғым кеңінен қолданылуда. Алайда оның не екенін қалай қолданылатынын білмейтіндер де бар. Теріскей жұртшылығына әріптестіктің тиімді жақтарын түсіндіру үшін мамандар Нұрсұлтаннан арнайы келіп отыр. Меймандар әуелі ел бойынша статистикаға тоқталды. В целом мы видим спад, да, по заключенным, количество заключенных. Соңғы жылдары Қазақстан көлемінде мемлекеттік жекеменшік әріптестік деңгейінің төмендегенін байқадық. Екі арада жасалатын келісім шарт азайған дегенмен кәсіпкерлер тәжірибе жинап жобаның тиімділігін түсінеді деп ойлаймын. Бұл қос тараптан да біраз күш пен еңбекті талап ететін жұмыс. Тиімді жағы көп. Бүгінде Қазақстанда аталған жүйе негізінде 153 жоба әзірленіп жатыр. Оның 8-і солтүстік Қазақстанда жасалуда. Дені білім саласына арналған. Мемлекеттік жекеменшік әріптестік аясында жаңа мектептер салынады. Бұның екі жаққа да пайдасы орасан зор. Білім ұяларына қатысты орын жетіспеушілігі мәселесі шешіледі, әрі кәсіпкерлердің жұмысы алға басады. Мектеп салам деген жандарға республикалық бюджет тарапынан қаражат бөлінеді. Себебі оқу ұялары бойынша мемлекеттік білім беру тапсырысының арнайы механизмі бар. Ал жекеменшік мектеп құрылысына ақшасын жұмсаған бизнесменнің қаржысы мемлекет тарапынан біртіндеп қайтарылады. Осыдан мемлекеттік әріптестіктің қолайлы жақтарын көруге болады. Бұл механизмді қолдана отырып, ел көлемінде бір уақытта бірден 10-ға жуық балабақша салуға болады екен. С момента принятия закона ГЧП. Жалпы мемлекеттік жекеменшік әріптестік туралы заң қабылданғалы өңірде 42 келісімшарт жасалды. Тартылған инвестициялардың көлемі 10 миллиард теңгеден асады. Оның қайтарымы 9,3 миллиард теңге. Жиын соңында қос тарап мемлекеттік жекеменшік әріптестік жөнінде ұсыныс тілектермен алмасты. Алтынай Қазиқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Облыста әр екінші ірі және әр үшінші шағын кәсіпорынға әйел адам басшылық етеді. Статистикаға кеңінен тоқталып өтсек, басшы әйелдердің басым көпшілігі білім беру саласында. Мұнда мекемелердің 63%-на жуығына нәзік жандылар жетекшілік етеді. Ал денсаулық сақтау мен халыққа қызмет көрсету нысандарының 43%-ның тізгіні ханымдардың қолында. Қаржы және сақтандыру қызметіне келетін болсақ, бұл үлес 42%-дан асады. Сондай-ақ өнер, ойын-сауық секторларының 41%-на әйелдер жетекшілік етеді екен. Облыс орталығында жылыту маусымына дайындық жұмыстары жалғасуда. Шаруамен Петропавлдағы 10 мекеме айналысады. Қазіргі таңда 200-ден астам баспана қысқа сақадай сай. Тұрғындар істі қашанға дейін тындырып үлгерулері қажет. Қызмет құнығанша Алтынай Қазиқан біліп қайтты. Қыстың қамын жаз ойла. Бұл Сергей Данильчевтің өмірлік ұстанымдарының бірі. Өзі жетекшілік ететін жыл спец сервис фирмасы қатарынан 29 жыл Петропавлдағы үйлердің жылыту маусымына дайындығын тексеріп келеді.
Осы уақыт аралығында тәжірибелі маман бірнеше құбырдың жарылғанын көріп, талай апаттың куәсі болған. Дегенмен соңғы 5 жылда жағдай тұрақты дейді. Оқыс оқиғалар бұрынғыға қарағанда біршама азайған. С май месяца. Биыл жылыту маусымына дайындық жұмыстарын мамыр айында бастадық. Қазір құбырларды жуып шайу жұмыстары жүргізілуде. Жалпы баспаналардағы ақаудың барлығын жазда анықтаған дұрыс. Бүгінге дейін 20 үйді тексердік. Олқылық соның біреуінен ғана табылды. Сергей Данильчевтің айтуынша, құбырдың ескісінде жаңасында тазалау тәртібі бірдей. Тек 5-6 жыл қатарынан тексерілмесе, оны ретке келтіру қиын екен. Жалпы жуып шайу шараларына 4 сағаттай уақыт кетеді. Бағасы 2012 жылдан бері шамамен 20 мың теңгені құрайды. Дегенмен мұны қымбатсынатындарда кездесетін көрінеді. Ал бұл ретте Чайковский көшесіндегі 17-ші үйдің тұрғындары мол жауапкершілік танытады. Прошлом году в начале сезона, если не ошибаюсь, в конце сентября у нас... Былтыр үйімізге 42-тің соңына қарай жылу берілді. Біздің төрайымымыз өз жұмысын жақсы атқарады. Әрдайым жер төлені бақылап отырады. Бізде түсіністік танытып, коммуналдық шығындарды уақытылы төлейміз. Соның арқасында қыста ешқандай қиындық туындамайды. Айта кетейік, облыс орталығында 1100-ден астам баспана орталық жылыту жүйесіне қосылған. Соның 236-сы қысқа сақадай сай. В городе Петропавловске техническим обслуживанием занимается... Петропавлда 10 мекеме техникалық қызмет көрсетумен айналысады. Үйлеріңізді тексерту үшін әкімдік сайтына кіріп, кез келгеніне хабарласуға болады. Кейін кезекке тұруға жет. Қала бойынша үйдің құбырларын жуып шайу жұмыстары қыркүйек айына дейін толығымен тындырылуы қажет. Алтынай Қазиқан, Михаил Казначеев, муниципалдық телеарна. Әзірге айтарымыз осы, құрметті көрермен, үйден шыққанда маска тағып, әлеуметтік арақашықтықты сақтауды ұмытпаңыздар. Жағымды жаңалықтармен жүздескенше аман сау болыңыздар. Экономикалық колледжі маусымның 20-сынан тамыздың 25-і аралығында 9-шы және 11-ші сынып негізінде келесі мамандықтар бойынша күндізгі және сырттай оқу түрі бойынша талапкерлерді қабылдауды жариялайды. Құқықтану, тамақтандыру кәсіпорындарының өнімдерін өндіру технологиясы және оны ұйымдастыру, тамақтануды ұйымдастыру, есеп және аудит, есептеу техникасы және бағдарламалық қамтамасыз ету, ғимараттар мен құрылыстарды салу және пайдалану, ішкі санитарлық техникалық құрылғыларды, желдеткіштерді және инженерлік жүйелерді монтаждау және пайдалану, құрылыс бұйымдары мен конструкцияларын өндіру. Петропавл құрылыс экономикалық колледжі, үш оқу корпусы, 270 орындық жатақханасы, спорт залдары бар оқу тәжірибелік кешені. Колледж қазақстандық-норвегиялық жобасының қатысушысы, халықаралық даму және қайта құру банкі грантының иегері болып табылады. 2019 жылы колледж институционалдық және мамандандырылған аккредиттеу рәсімінен сәтті өтті. Келесі мекенжай бойынша хабарласыңыз. Петропавл қаласы, Нұрсұлтан Назарбаев көшесі, 262, немесе... Петропавл құрылыс экономикалық колледжіне оқуға түс, жарқын болашаққа сәтті қадам жаса.